Сіз қыз немесе ұл деп қалай ойлайсыз? Қыз. Көрсетіңіз бе? Енді Ал, іліңіз ана жерге. Ана жерге іліңіз. Прищепка. Мен Қыз, ұл деп ойлайсыз ба? Ұл, ұл, ұл. Иә. Іліңіз. Іліп қояйық. Ал, Ұл деп ұл ойлаймын. деп ойлайсыз. Ұл деп ойлаймын. Анаған іліңіз. Ана жерге ме? Да. Ер адамдар ұл деп ойлайтын сияқты. Салтанат, кім, ұл ма? Қыз немесе ұл? Мен қыз деп ойлаймын. Аха, іліңіз қызға. Мен жақта көңіл бар екен. Мама, іліңіз. А, прищепка астында. Енді кім? Мен, мен. Балалар, тұра тұрыңдаршы. Баяндар ма дейді. Зайка, ты будешь делать? Язык алдында. Мерейне, қыз ба? Еркел, давай. Аягөз, ұл ма? Мен қыз деп ойлаймын. Спорт етіп кеттік көбірек. Жоқ, мен бір адам ғана. Бірақ адам мен. Басы, сіз кім деп ойлайсыз? Назым? На, сен. Қыз ғана болды. Бауыр болған. Алты қыз. Он, ұл. Ей! Ұл болады, ұл. Ұл болса, тегін бәрін беремін дейді. Үшеуін бәрін бірге беремін дейді. Міне. Түсі қандай? Жасыл. Жасыл. Түсініксіз, нейтральный. Ұл да, қыз да. Натуре. Қыз, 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 қыз. Қыз, қыз, қыз. Не болды? Ұл болды ма не? Мәссаған, қалай таттың? Не? Өзің емес. 5000 теңге ұтып қалдыңыз. А, я думал, девочка будет. Рахмет. Победили! Давай. Аман есен дүниеге келсін. Алла. Сен точно. Кел, Тимош. 15 мың көтерген. Нормально. Болсын, құтты болсын. Әмин, әмин. Жұғысты болсын сендерге де. Әмин, рахмет. Әмин.